Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – қайталау. Бүгінгі сабақтың оқу мақсаты. Сөзге қосымшалар жалғау кезінде үндестік заңын сақтау. Бүгінгі сабақта сенің меңгеретінің қайдан сұрағының мағынасын түсінесің. Сұраққа жауап бере аласың. Заттың неден жасалғанын айталасың? Затты кімнен алғаныңды айталасың? Балалар, бірінші тапсырма. Суреттерді пайдаланып, сұрақтарға жауап бер. Сен қазір қайдан келе жатырсың? Балалар, суреттен не көріп отырсыңдар? Әрине, мектеп. Мен қазір мектептен келе жатырмын. Дұрыс айтасыңдар. Яғни, қайдан деген сұрақтың жауабы мектептен. Жарайсыңдар, балалар. Мектептен. Түбірі мектептен шығыс септіктің жалғауы. Бұл сөз қандай буынды сөз? Бұл сөз жіңішке буынды сөз. Неге? Себебі сөздің құрамындағы дауысты дыбыстар жіңішке дауыстылар. Олар «е» дауыстылары барлығы жіңішке дауысты болып тұр. Жарайсындар, балалар. Ескерту. Егер түбірдің соңғы буыны жіңішке болса, оған жалғанатын қосымша да жіңішке болады. Балалар, қарандар. Мектеп. Соңғы буыны теп. Қандай болып тұр? Жіңішке болып тұр. Сондықтан біз оған тен нұсқасын, яғни қосымшасын жалғадық. Мектеп тан бола ма? Болмайды. Себебі бұл сөздің, яғни түбірдің соңғы буыны теп жіңішке болып тұр. Жарайсындар, балалар. Келесі сұраққа көшейік. Сен жидекті қайдан теріп әкелдің? Балалар, суреттен нені көріп отырмыз? Орман. Дұрыс айтасындар. Жауабымыз қалай болады? Мен жидекті орманнан теріп әкелдім. Жарайсындар. Яғни қайдан деген сұрақтың жауабы орманнан. Жақсы, балалар, орманнан түбірі қайсы? Орман, нан не болады? Шығыс септіктің жалғауы болады. Жарайсыңдар, балалар. Ал енді бұл сөз қандай буынды сөз? Бұл сөз жуан буынды сөз. Неге, балалар? Себебі. Сөздің құрамындағы О, А дауысты дыбыстар қандай болып тұр? Жуан болып тұр. Сондықтан бұл сөз жуан буынды сөз болады. Жарайсыңдар. Ескерту. Егер түбірдің соңғы буыны, яғни түбіріміз орман, соңғы буыны ман, жуан болса, оған жалғанатын қосымша да жуан нан болады. Жарайсындар, балалар, келесі сұраққа көшейік. Сабақты түсінбесем, кімнен сұрау керек? Әрине, сабақты түсінбесем, мұғалімнен сұрау керекпін. Тамаша, балалар. Яғни, кімнен деген сұрақтың жауабы мұғалімнен. Мұғалімнен. Бұл сөз қандай буынды сөз? Бұл сөз аралас буынды сөз, балалар. Неге? Себебі сөздің құрамындағы дауысты дыбыстар жуан жіңішке болып тұр. Яғни О, А жуан дауыстылар, Ө, Е жіңішке дауыстылар. Сондықтан бұл сөз аралас буынды сөз.
Жарайсындар балалар. Енді ескерту. Егер аралас буынды түбірдің, яғни түбір мұғалім соңғы буыны лім болады, балалар. Жіңішке болса, оған жалғанатын қосымша да жіңішке болады. Яғни мұғалім, мұғалім нан деп жазбаймыз, айтпаймыз. Мұғалім нен деп жазамыз, балалар. Ал егер мына сөзге назар аударыңдар, кітаптан бұл сөзде аралас буынды сөз. Себебі бұл сөзде де жуан жіңішке дауыстылар кездесіп тұр. Егер аралас буынды түбірдің, яғни бұл сөзде кітап түбір, соңғы буыны тап жуан болса, оған жалғанатын қосымша да жуан болады. Яғни кітап тан болады, кітап тен болмайды. Осы жерде қате жібермеулерін керек. Жарайсындар балалар, келесі сұрақтарға көшейік. Тау ешкісін қайдан көруге болады? Тау ешкісін таудан көруге болады. Балалар балықты қайдан аулады? Балалар балықты өзеннен аулады. Көліктер қайдан өтіп келді? Көліктер көпірден өтіп келді. Көліктің шуы қайдан естіледі? Көліктің шуы көшеден естіледі. Қайдан су ішуге болмайды? Су бұрқақтан су ішуге болмайды. Сен қай жаққа келдің? Көрмей қалдым. Мен автобустан түстім. Спортшыларды қайдан табуға болады? Спортшыларды спорт залдан табуға болады. Жарайсындар балалар. Ал енді келесі сұрақ. Ақыл кеңесті кімнен сұраймыз? Ақыл кеңесті ата мен әжеден сұраймыз. Қойылымды қайдан көреміз? Қойылымды театрдан көреміз. Сонымен балалар, қайдан деген сұрақ арқылы біз нені білеміз? Дұрыс, мекен жайды білеміз. Бағыт, бағдарды білеміз. Жарайсындар балалар. Сонымен шығыс септігі қандай сұраққа жауап береді? Қайдан деген сұраққа жауап береді екен. Келесі тапсырмаға көшейік балалар. Екінші тапсырма. Мына заттар неден жасалған? Үлгі. Бесік ағаштан жасалған. Қасық неден жасалған? Қасық күмістен жасалған. Үстел неден жасалған? Үстел ағаштан жасалған. Белдік неден жасалған? Белдік былғарыдан жасалған. Киіз үй неден жасалған? Киіз үй ағаштан және киізден жасалған. Сандық неден жасалған? Сандық ағаштан жасалған. Тұмар неден жасалған? Тұмар былғарыдан жасалған. Қоржын неден жасалған? Қоржын матадан жасалған. Жарайсындар балалар. Сонымен неден деген сұрақ арқылы біз нені білеміз? Заттың неден жасалғанын білеміз. Жарайсындар балалар. Ал енді осы заттың барлығын не деп айтамыз? Ойланайық. Жарайсындар балалар, бұл заттың барлығын ұлттық құндылықтар деп атаймыз. Келесі үшінші тапсырмаға көшейік балалар. Сызбаны қолданып, сөйлем құрап дәптерге жазыңдар. Суреттен біз нені көріп тұрмыз? Кімді көріп тұрмыз? Әжені көріп тұрмыз. Кәмпитті көріп тұрмыз. Бауырсақ,
қоржынды көріп тұрмыз. Ал енді сөйлем құрайық. Сен әжеңнен не алдың? Мен әжемнен кәмпит алдым. Жарайсыңдар. Әжемнен деген сөз қандай сұраққа жауап береді? Кімнен деген сұраққа жауап береді? Тамаша балалар. Келесі суретке назар аударыңдар. Суретте ата, белдік, қамшы, ер тоқымды көріп тұрмыз, е? Жарайсыңдар балалар. Ал енді сөйлем құрайық. Сен атаңнан не алдың? Мен атамнан белдік, қамшы, ер тоқым алдым. Өте жақсы балалар. Атамнан деген сөзі қандай сұраққа жауап береді? Кімнен деген сұрақтыға жауап береді екен. Тамаша. Келесі суретке назар аударайық. Сен ағаннан не алдың? Суретте не бейнеленген? Кітаптар, дұрыс айтасыңдар. Сөмке және сөздік кітап белгіленген екен. Ал енді сөйлемді құрайық. Сен ағаннан не алдың? Мен ағаннан кітаптар, сөмке, сөздік кітап алдым. Жарайсыңдар балалар. Сонымен әжемнен, атамнан, ағамнан қандай сұраққа жауап береді? Кімнен деген сұраққа жауап береді екен? Ендеше, кімнен сұрағы арқылы сендер не білдіңдер? Заттың иесін білдік. Жарайсыңдар балалар. Балалар, енді сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақтан алған білімдеріңді қоржындарыңа салыңдар. Бүгінгі сабақтан не білдіңдер? Бүгінгі сабақтан сендер қайдан сұрағымың мағынасын түсіндіңдер? Сұраққа жауап бере алдыңдар. Заттың неден жасалғанын айта алдыңдар. Затты кімнен алғаныңда айта алдың. Ұлттық құндылықтар туралы білдіңдер. Жарайсыңдар балалар. Ал енді оқу тапсырмасы. Оқулығымыздың 101-ші бетін ашамыз. 4-ші тапсырмаға назар аударыңдар. Заттың кімдікке екенін айта аласың. Жалғауды дұрыс жалғап жаз. Үлгі. Атамның шапаны әдемі. Атамның. Бұл сөз қандай буынды сөз? Дұрыс. Бұл сөз жуан буынды сөз. Неге? Себебі сөздің құрамында дауысты дыбыстар, яғни а, ы жуан болып тұр. Сөзде түбір мен қосымшаның арасында буын үндестігі бар. Неге? Яғни түбір ата, м менің атам. Тәуелдік жалғаудың бірінші жағы, я балалар, ның әлік септігінің жалғауы. Ал енді осылардың арасында, түбір мен қосымшаның арасында буын үндестігі бар екен. Неге? Себебі түбірдің соңғы буыны там жуан болғандықтан, оған жалғанатын қосымшаның да ның жуан нұсқасы келіп тұр. Сондықтан атамның болмайды. Яғни біз ның нұсқасын жалғамаймыз балалар. Сонымен балалар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар. Келесі сабақта кездескенше.